Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінде жастар және ғылым 2024 бүгінгі күннің қозғаушы күші және табысты болашақтың кепілі атты халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Конференцияға университет студенттерінен бөлек Өзбекстан, Ресей, Әзербайжан және Моңғолия мемлекеттерінен жас ғалымдар қатысты. Дәстүрге айналған халықаралық ғылыми-практикалық конференция 12 сәуір ғылыми қызметкерлер күніне орай ұйымдастырылды. Журналистика кафедрасының 4-ші курс студенті Наталья Халина Қаржы министрлігінің ақпарат тарату және қоғаммен байланыс қызметі тақырыбындағы зерттеуін жалғастырып, дипломдық жұмысына енгізбек. Айтуынша, үкіметтік ұйымдардың қоғаммен байланысында әлеуметтік желілердің маңызы зор. Жалпы менің баяндамам ол екі қаржы министрлігінің екі әлеуметтік желісін қамтиды. Ол оның ресми сайты және Инстаграм парақшасы. Сол екі ресми парақшада берілген ақпаратты салыстыру арқылы сол ресми сайты мен Инстаграм парақшасында ұсынылатын ақпараттың тіл ерекшеліктерін және де формат ерекшеліктерін қамтиды. Пленарлық отырыста 11 баяндама таныстырылды. Жас ғалымдар медицина, білім беру, экология, агроөнеркәсіп және өзге де бағытта зерттеу жұмыстарын баяндады. Международная научно-практическая конференция «Молодежь и наука». Жастардың ғылымға деген қызығушылығы бізді қуантады. Жыл сайын осындай мазмұндағы жиындарды өткізіп тұрамыз. Биыл 5 ғылыми-практикалық конференция өткізу жоспарда бар. Ал оқылған баяндамалар негізінде жинақ шығарамыз. Халықаралық ғылыми-практикалық конференцияға жоғары оқу орындарының 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші курс студенттері мен магистранттары белсене қатысты. Алмагүл Тастанова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.